адамдар байырғы уақыттан бастап күн мен түннің ауысып отыратынын және жыл мезгілдерінің қайталанып келіп отыратынын байқаған. Сол кездерден бастап алғашқы уақыт өлшем бірліктері тәулік, ай, жыл пайда болды. Ал тәулік дегеніміз не? Біз жердің өз өсімен тоқтаусыз айналып тұратынын білеміз. Ал тәулік бұл жердің өз өсін бір айналып шығуына кететін уақыт өлшемі. Жердің күнге біресе бір жағын, біресе екінші жағын аударып тұратындығынан бізде күн мен түн бар. Тәулік осы күн мен түннің қосындысынан болатын уақыт өлшемі. Шартты түрде тәулік 4 интервалдан тұрады. Таң, күндіз, кеш және түн. Ал ресми түрде тәулік 24 бөліктен тұрады да, әр бөлігі сағат деп аталады. Сағат тәуліктің уақытын өлшеуге арналған құрылғы. Бір тәулікте 24 сағат болады. Тәуліктің басы түнгі 12-ден немесе 24:00-ден басталады да, күндізгі сағат 12-ге дейін жарты тәулік өтеді. Ал күндізгі 12-ден кейінгі сағат 13:00 немесе күндізгі сағат 1 болады. Сағат тілі түнгі 12-ге дейін немесе 24:00-ге дейін жеткенде дәл бір тәулік өтті деп есептейміз. Біз алдыңғы видео материалдан жер планетамыздың күнді 365 тәулікте, яғни бір жылда айналып шығатынын білген болатынбыз. Сонымен бір жылда 365 тәулік болады екен. Тек 4 жылда бір келетін толық жылда ғана 366 тәулік болады. Ал бір жылда 12 ай болады. Ал ай дегеніміз не? Ай – бұл айдың жерді толық бір айналып шығуына кететін уақыт аралығы, яғни ай да уақыт өлшемі. Бір айда 30 немесе 31 тәулік болады. Тек ақпан айында ғана 28 тәулік, ал егер 4 жылда бір келетін толық жыл болса, 29 тәулік болады. Ал енді бір жылдық күнтізбені қарайық. Сіздер бір жылда 12 ай болатынын білдіңіздер. Жылдың басы қаңтар айында 31 тәулік, ал ақпан айында 28, ал толық жылда 29 тәулік бар. Күнтізбені қарай отырып, қай айда 31 немесе 30 тәулік бар екенін білуге болады. Сонымен қатар күндізбеде апта күндері көрсетіледі. Апта – бұл 7 күн немесе тәуліктен тұратын уақыт өлшемі. Әр апта күндерінің өз атаулары бар. Дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі. Достар, үйлеріңдегі күнтізбеге қарап, бүгін аптаның қай күні, қай ай және қай жыл екенін қарап көріңдерші. Және де сағаттарын қазір тәуліктің қай уақытын көрсетіп тұр? Жарайсыңдар достар, уақыт өлшем бірліктері түсінікті болды деп ойлаймыз. Барлықтарыңа сәттілік!